Тамшы бұлақ. Қапал қаласының оңтүстік батысынан шығып, Қапал өзеніне құятын бұлақ. Ертеде бір сұлтанның қызы, өңірдегі ең бір кедей, жарлы адамның баласына ғашық болыпты. Қыз бен жігіт бір-бірін өте жақсы көріпті. Қызға құда түскен жақ бар екен, қыз ұзатылатын болады. Сонда қыз бен жігіт уәделесіп қол ұстасып қашады. Қуғыншылар қыз бен жігітті бір төбенің басында қуып жетіп ұстайды. Қуғыншылар қыз бен жігіттің көз жасына қарамайды. Оларды сол жерде өлтіріп көметті. Содан бері қыз бен жігіт өлген төбеден көздің жасындай мөлдір тамшы тамып тұрады екен. Ол тамшы қыз бен жігіттің қайғылы тағдырына жан ашып жылаған төбенің жасы екен. Төбенің биігінен тамшылаған тамшының ізінен жыра пайда болып, ол бұлақтың арнасына айналған. Бұлақ тамшы бұлақ аталған екен. Елдос Тоқтарбай мен Ерасыл Толымбекұлының Жетісу өңірінің аңыз әңгімелері кітабынан.